Нені ұнататынын білуші ме едіңдер? Дайынсыңдар ма? Мен дайын емеспін. Тездетіп дайындалыңдар. Банан жаңалықтары. Банан жаңалықтарына қош келіпсіңдер. Біздің бағдарламамыз табиғат пен оның әлеміне арналады. Бүгінгі хабарымызда көретіндерің, біз сендерді американдық бизондар әлемімен таныстырамыз. Зуи сендерді таңғажайып табиғат жаратылысымен таныстырады. Банан зообағын көріп отырған көрермендерді қуана қарсы аламыз. Біздің зообағымызға тағы бір жануар қосылды. Бананның соңына еріп отырайық. Ол бізге жаңа қоныстанушыларымызды көрсетеді. Біз қолтырауындардың қатарына қосылған кішкене қолтырауынды құттықтаймыз. Есімдері есіме түсер ме екен? Иә. Мынау Сэмми, мынау Фредди. Ал мынау Кадлс. Аузын ашайын деп тұр. Есімдерін жаттап алып, артық мазаламаған дұрыс-ау. Тектей болса да бұл қолтырауындардың аузында тістері көп болады. Бірақ дұрыс азықтану үшін әлі талай үйрену керек. Рахмет, банан. Кішкентайларға сәттілік тілеп, енелерін тағы бір құттықтап қоялық. Енді арнайы репортажымызды ұсынамыз. Бүгінгі хабарымыздың кейіпкері американдық бизон.